Менің анам Сара Виназар қызы 1937 жылы наурыз айының соңында дүниеге келген оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданы Қаржан елді мекенінде. Кішкентайынан анам өнерге жақын болып өскен, бір үйдің ерке қызы болған, бір үйдің жалғыз қызы болған. Сол себепті мен нағашы әжем анамды әрі ұл ретінде де, әрі қыз ретінде де қарап, солай еркін ерке қылып өсірген. Анамыз бала кезінен қазақтың қалыған дерін сүйіп тыңдап, және де өнерге өте жақын болып өскен екен. Кішкентай кезінен бастап ауылда той-томалық болатын болса, сол кезде жаңағы менің анамды ортаға шақырып, Сара ән айтып береді де, бәрі анамды тыңдап отырады деген. Содан болса керек, анамыз болашақта өзінің өмірін әнге, өнер жолын арнағысы келген, бірақ өзіңіз білесіз, жалпы қыз баланың әнші болуын, әртіс болуын атана, ешқандай атана қазіргі күнге дейін дұрыс қабылдай бермейді, түсіне бермейді. Сол заманның өзінің бір сол заңдылықтары бар. Анамыздың жаңағы өнер адамы әнші болуына менің нағашы әжем қарсы болған екен. Сөйтіп анамыз өзінің сүйгенінде тұрмысқа шығады. Анамыз 1954-55 жылдары сол мектеп қабырғасында оқу жүрген кезде осы Алматы қаласынан бүкіл ауыл аймақты аралап үлкен таланттарды іздеп жүрген Алматы қаласынан бірнеше жан өнер адамдары барады. Сөйтіп біз анамызды қабылдап 1955 жылы осы Алматы қаласына республикалық жастар фестиваліне келеді. Сонда қатысып барлық қатысушылардың арасынан мамам өзінің бір талантымен ерекшеленіп елдің ықыласына бөленген. Оның 1955 жылы дәл осы фестивальді түсірілген бейнебаянын теледидардан қазіргі күнге дейін көрсетіп жатады. Анамыз енді қанша өнер жолына бармағанмен, тұрмыс құрғанмен өнерді ешқашан тастаған емес. Бізді бала кезімізден әнге баулып, өнерге баулып осы анамыз өсірді. Ал әкем Есіркеп Алтаев 1935 жылы дүниеге келген құжат бойынша. Ал енді ол кездері нақты қай күні туылған ешкім жаңағы өте сирек жаңағы туу туралы куәлігіне жазылуы бізге белгісіз. Әкем Есіркеп Алтаев Ташкент қаласында жаңағы педагогикалық институтты бітіріп ауылға келіп, ауылда мектепте мұғалім болып жұмыс істеді. Сонан соң әкем ол мұғалімдік жұмыспен қатар өзінің ақындық қасиеті болған. Мен ең алғашқы жазған әнімді осы әкемнің өлеңіне арнаған кезім болды. Әкемнің өлеңдерінен бастаған ең алғашқы жазған әндерімнің бірі. Және әкеміз енді ақындық жолын тастамастан мектепте мұғалімдікті қойып, аудандық Қазығұрт тынысы газетіне жауапшы хатшы болып жұмыс істеген кезінде. Ал сол әкеміз сол аудандық газетте Қазығұрт тынысы газетінде жауапшы қызметін атқарып жүрген кезде мен дүниеге келген екем. 1967 жылы ол Октябрь социалистік революциясының 50 жылдығының қарсаңында толған екен, менің есімімді жаңағы Қазығұрт тынысы газетінің журналистерінің бәрі жиылып Октябрь деп есімді қойған екен. Әкемнің өлеңдері сол кездегі Жалын баспасына, Жұлдыз деген журналдарға әкемнің өлеңдері жиі жарияланып тұрды. Енді әкеміз өкінішке орай 1969 жылы май айында ерте дүниеден озып кетті, бар жоғы 34 жасында. Өз басым ешқандай кішкентай ол кезде мен 1,5 жаста бала болатынмын, ешқандай әкем туралы көз алдымда ешқандай естелік жоқ. Көзіме әкемді елестете алмаймын, тек қана суреттерден көремін. Бірақ жаңағы әкеміздің өсиеттерін, әкеміздің бізге қалдырған
барлық ақылдарын анам арқылы естіп өстім. Әкемнің бір жақсы қалдырып кеткен сөзі бар. Өзім жаныма әрқашанда ұран қылып ұстаймын. Бұлтыр Республика сарайында өзімнің жеке концертін берген кезде де осы әкемнің бір ауыз сөзіне мен музыкалық композиция арнап, соны мен тон тақырып еттім. Ол сөз қашанда қиыншылықта жүрген кезде де, қандай заманда болсын, қандай сәтте болсын, қандай кезеңде болсын, мен әрқашан алға жетелеп алушы отырған ұран сөз еді. Ол сөзді айтатын әкемде, бір күн әкем жұмыстан келіп, анама айтқан екен. Айтыпты, қолыңа қалам ал, қағаз ал, жаз деп. Әкеме жаңа өлең сөз келсе керек. Онда әкем бұлай айтқан екен. Өмір деген қиындықтың жиынтығы демесен, қиындығы болмас егер оны өмір демесем, деп осы сөзді жадырған екен. Осы сөз менің әрқашан жадымда. Дәл осы күнге дейін мен ол ұраным. Өз басым ана тәрбиесінде өскен, әйел адамның тәрбиесінде өскен балам. Өйткен мен отбасымызда кеншесіз болдым. Сол себептен менің реңімде, жүрген тұрыстарымда, өмірлік ұстанымдарымда, кейбір мінездерімде әкеме тартқан екен. Оны менің анам айтып отырады. Өйткені әкем сонда жаңағы адал, кісіге қиянат жасамайтын, тек қана тура жолмен жүретін сондай адам болған екен. Анам кейде айтып отырады, ай сені әкеңе тартып кеткесін деп жаңағы. Анамыздың жақсы қасиеттері жайында айтатын болсам, анам әрқашанда бізге жаңағы ақыл айтып отырғанда, ақылдарының ішіндегі ең бізге жаңағы бойымызға сіңіп өскен ақыл, бұл кісінің алажы аттыма деген сияқты бір осындай сөздерді әрқашан айтып отыратын. Осы күнге дейін сол сөздер менің жадымнан кетпейді. Осы күнге дейін сол сөздердің күшімен мен өмірдің ұстанымын солай бағалаймын да өзімнің өмірімде. Әлі күнге дейін ақылы құлағымда тұрады. Мен сол анамның берген ақылдарын қазір өзімнің ұл перзенттеріме беріп жатыр. Анамыз сондай кішіпейіл, жүрген ортасында көңілді, қызықты әңгімелер айтып отыратын сондай адам. Енді қанша сөзбен айтсам да анамның жақсылығын сөзбен жеткізе алмайды екен. Анамның өзі, мысалы, былтыр мен Республика сарайында концерт берген кезде мені келіп құттықтап, сонда шығып ән айтты. Ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің дейді ғой. Мен жаңағы өзі жесір қалса да, бар жоғы 32 жасында жесір қалса да, анам өзінің төрт баласын қанатыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай оқытып, бәрімізді оқытты, бәрімізге жоғары білім берді, бәрімізді үйлі жайлы қылды, аяқтандырды. Мен әлі күнге дейін сол анамның жеткен жетістіктеріне соны қайталау менің арманым. Сол сияқты балаларымды, ұл қыздарымды құтты ұясына қондырып, бәріне білім беріп, жайғастыру сол анам сияқты сол менің арманым. Әлі сол анам жасаған тірліктің ешқайсысын мен жасап үлгерген жоқ. Барлық бала өзінің ата-анасына қарап өседі. Ұяда не көрсе ұшқанды соны алады дейді қазақта. Мен ойлайым, ешқандай күш, ешқандай басқа жақтан келген білім, сырттан келген білім ата-ананың берген тәрбиесіне жетпейді деп ойлаймын. Өйткені ата-ана қай ата-ана болсын, өз баласын жаман бол деп айтпайды. Менің жаңағы әкемнің жалғыз арманы балаларымды Алматыға келіп оқытам. Осыдан інімді үйлендірсем, ініме үй салып берсем деп кеткен арманына жете алмай кетті ғой. Мен сол кішкентай кезімде анам соны айтып отырады. Сендердің әкелерің үйсіп армандаушы еді. Деген кезде соны мен жадыма түйіп өстім де, сол әкемнің жасай алмаған тірлігін, әкемнің жетпеген арманына мен жетейінші деген оймен
мен осы өнерді, әкем бастаған өнерді дамытайын деп Алматыға мен өзім 4 баламды әкеліп, осы Алматыға көшіп келген жайым бар. Ең бірінші мен әкемнің арманын орындадым деп өсімге дейін айталам. Ал енді әкесін арқалап жүрген ешкім жоқ. Біреу ерте, біреу кеш дүниеден өтеді. Менің әкем мен барлық қуаныштарымды, барлық қиыншылықтарымды қасында жүрмесе де айтып кеткен әкемнің жаңағы өсиет сөздері мені барлық қуаныштарда да тасып кетпеуге, барлық қиыншылықтарда жасып қалмауға жетелеп отырды. Әкемнің бір ақ ауыз сөзі мені осы өмірде жетелеп келе жатыр. Айтады ғой, әкенің сөзі оқ дейді. Сол оқ сияқты. Ал енді анамыз деген, анаға деген махаббатымды, сүйіспеншілігімді мен ешқандай сөзбен айтып жеткізе алмаймын. 17 жасымда 1984 жылы мектеп қабырғасын бітіріп, ауылда жалаңаяқ доп теуіп, қой бағып өскен қарабала, мен Жетісай қаласына мәдени ағарту училищесіне оқуға түстім. Онда да мен анам жетектеп барған, әнші боласын деп. Оға дейін мен ән жазып жүрген. Бірақ сол 84 жылы ауылдан жырақ кетіп, үйден жырақ кеткен кезде ең бірінші сағынғаным ол менің анам болды. Және сол қаңтар айы болды. Қаңтар айы есінде ең алғаш осы қаңтар айы 85 жылы болып қалды ол жылы. Мен анамды сағынып бірінші семестрден кейін ең бірінші маған бір ән келді, әуен келді. Жаңағы сағындым ғой анашым деген сөзімен қайта-қайта құлағыма келе береді. Сөйтіп ән жаздым, сағындым ғой анашым деген. Ол әнді, мені әнді орындап жүрдім студент кезімде, өте жақсы студенттер қабылдады, керемет ән деп. Сол Жетісай қаласында Мұхтар Шаханов ағамыз келген кезде де алдына барып, ол кісімен жолығып, осы сағындым ғой анашым деген әнін орындап берді. Менің ең алғашқы елден жырақ кеткендегі жазған әнім бұл анашым әні болды. Анаға деген сағынышым ешқашан басылмайды. Қазір мен өзім Алматыда, анам ауылда қарашаңырақта болса да, қанша осы қалаға келіп, анамның барлық жағдайын жасап, астына кілем төсіп, қанша жеті қабат көпеге отырғызсам да, анамды ауылға тартып тұрады. Өйткені мен соны түсінбедім. Анамды ауылға тартып тұрады, анамды осында қолымды алып келе алмады. Бірақ күнде телефон шалып, анамның жағдайын біліп тұрам. Сөйлесіп тұрам. Анама еркелеймін. Өзім анамның алдында әрқашан жас бала сезінемін. Анаммен әзілдесіп те аламын. Осындай сағыныш, мен дәл қазір сөйлеп отқанның өзінде де анаға деген менде сағыныш басым отыр. Мен өзім руымның өзі Рамаданның ішінде молда баласы. Біздің аталарымыз Құранды жатқа білген, сол ауылдың молда деп айтады ғой, имамдар болған. Имам болған мен атам. Ал енді өкінішке орай Совет өкіметі орнап, өздеріңіз білесіздер, атеизм орнады. Дін жоқ, дін деген апиын деп оқытты. Өзіміз де солай оқыдық қой. Сөйтіп жүрген заманның өзінде біздің үйде Құран кітап болады. Және біздің аталарымыз сол ауылдың молдасы болды. Сол ауылдың имамы болды. Мен кішкентай кезімде өте аурушыл болып өстім. Күзде салқын тиіп ауырып қала беретін. Сол кезде дәрінің көмегі тиместен жаңағы ауылдағы Сыдық деген атамыз, анам соған апаратын. Ол кісі Құрандағы аяттарды оқып, мені әрқашан емдейді. Сол аяттармен мен жазылып кеткен жүрген. Ал енді анамыз әрқашан айтып отырады, Құдайдан қорық. Және Құранды еш уақытта жерге тастамаңдар. Және біз бала кезімізде үйде Құранның кітабы болатын, өте тозып кеткен көне кітап. Соны біз оқып отырып, жаңағы жазуларға сүйсінетініміз, бірақ түсінбейтініміз. Енді анамызға біз таласамыз. Мен айтам, мен үйімде жүрсінші. Біздің үйде бір ай жүріп кетсінші, мен біздің үйде жүретін болса, екінші ағам алып кетеді. Анамызға таласамыз, келіндері де, немелері де жақсы көреді. Анамыз сол 4 баласының ортасында жүреді.